Тек озық және тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Лас-Вегас көрмесінің мұраларымен танысуымызды жалғастырамыз. Бүгін күшікті қызықтап, робот пен фортепианода ойнаймыз. Қатерлі ісіктің салдары. Жаңа датчик дәрігерге бару уақытын үнемдеп, шығынды азайтады. Пластик күшік қайта оралды. Sony жаңғыртылған iPhone-ы сатылымға шығарды. Күнделікті дәрігерге қаралудың қажеті жоқ. Арнайы құрылғы уақытты үнемдейді, ауруды асқындырмайды. Дания ғалымдары қатерлі ісікке шалдыққандар үшін арнайы құрылғы әзірлепті. Күніне екі рет дәрігерге бару. Операция жасалған науқастардың күн тәртіп осындай. Мамандардың айтуынша оның өзі тиімсіз. Тәулік бойы науқаспен ақпар алмасуға жететіні жоқ. Осыны ескерген Дания ғалымдары мәселенің шешімін ұсынды. Қатерлі ісікке қарсы операция жасалған науқас арнайы датчик киіп жүру керек. Құрылғы адамның терісіне бекітіледі. Ол тыныс алу жиілігі, жүрек қызметі, оттегімен қамтумен өзге де бір қатар параметрді назарда ұстайды. Бұл датчиктерді сынау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құрсақ қуысындағы қатерлі ісікке операция жасалған адамдардың қатысуымен. Мамандардың айтуынша, операциядан кейін кейбір науқастардың жағдайы күрт өзгеріп, құбылып тұрады. Қазір процесс мынадай. Науқас палатаға келіп, медбикеге көрінеді. Және әр 12 сағат сайын осылай істеп тұруы тиіс. Бұны мен көзді жауып алып, ұшумен теңестірер едім. Біз үздіксіз науқасқа қатысты мәлімет алмасып тұрғанды қалаймыз. Жаңа жүйе тәулік бойы ақпар жіберіп тұрады. Науқастың жағдайы күрт төмендесе, дабыл сигнал іске қосылады. Дания ғалымдарының өнертабысы денсаулық сақтау саласына бөлінетін шығынды азайтып, науқастарға уақыт үнемдеуге мүмкіндік беретін еді. Алдын ала болжам бойынша жүйе 5 жылдың көлемінде қолданысқа енгізілуі тиіс. Музыкант, робот және қол. Үш қасиетті бойына жинаған құрылғы жасалды. Авторы Польша студенті Войцех Стивата. Мұндай механикалық көмекші дуэт жасау үшін қажет. Шығарманы тыңдарманның жүрегіне жеткізе біледі дейді авторы. Байқап көрейік. Войцех 13 жылдан бері скрипкада ойнайды. Жақында Краков ғылым және технология университетінің дипломын алды. Ендеше музыкаға қатысты өнертабысы түсінікті жағдай. Войцехтің қолтемірі фортепианода ойнайды. Қажет кезде барабан қондырғысынан алынған тарелканы ұрып қояды. Құрылғының бір қолы бар. Ал саусақтары иілмелі икемге келеді десек жалған айтқанымыз. Бірақ айналмалы үш саусағы бар. Олар жылдам әуенді ойнауда жақсы. Войцех пен оның роботы бірлесе отырып, қарапайым шығармаларды нақышына келтіріп, орындап берді. Ерке күшікті Жапониядан табасыз. Айбо қайта оралды. Sony корпорациясының өкілдері құлтөмірдің жетілдірілген екінші үлгісін сатылымға шығар. Ендеше күшіктің тәтті қылықтарын бірге қызықтайық. 2 килограмдық ерке пластик. Бұл Айбо роботының жетілдірілген үлгісі. Күшікті Sony компаниясы 2006 жылы шығарып, сол кезде алғаш рет жұртшылық назарына ұсынған еді. Бірақ компаниядағы кейбір бөлімшелердің жабылуынан өндірісте тоқтап қалған. Күшік сол кезден бері танымал, өз тұтынушысын тауып үлгерді. Жаңартылған iPhone-ның бір қатар артықшылықтары бар. Функциясы толыққан, белсенді бола түсіпті. Көздері шағын OLED дисплейден жасалған. Соның өзінде эмоцияны жеткізе алады. Құлтемір күшік иесінің дауысын танып, қолмен сипағанын біледі. Тіпті мінезі бар десек артық айтпағандығымыз. Төбесі биік, кең бөлмеде жалғыз қалудан қорқады екен. Бұндайды бұрын көрмегенмін. Оның айналасына көз жүгіртуі реакциясы таң қалдырды. Әзірге қолтемір күшіктің жаңа үлгісі жапон тілінде сөйлейді. Айбо күншығыс елінде сатылымға шығарылды, бағасы 580 мың теңге. Бүгінгі хай-тек бағдарламасы осымен тәмәм. Қаперіңізде болсын. Егер сіз технологиялық стартаптың негізін салып, тиімдері бірегей жобаны ойлап тапсаңыз, бізге хат жолдаңыз. Сіз туралы бүкіл ел білетін болады. Келесі кездескенше.